Suriya Үнді полигоны базасында Қаз-Инт 2024 бірлескен Қазақстан мен Үнді сарбаздарының оқу-жаттығуы жалғасуда. Жоспарға сәйкес, оның қатысушылары Тау-кен дайындығына кірісті. Мұнда келген қазақстандық әскери қызметшілердің Тау-кен дайындығында жақсы тәжірибесі бар, дегенмен олар Гималай тау бөктерін алғаш рет бағындырып отыр. Сюжет көрейік. Suriya poligonu ornalaskan Hindistan'ın solstük ştatı Uttarakhand Gimalay şındarımın korşalgan Kazint 2024 jattıgı ötküzületin taulageri teniz dengeyinden 2700 metr biyiktikte ornalaskan. Taulı jer askeri hizmetçilerge taularda jumıstı mündetlerin kengine pısıktauğa mümkündük berdi. Bu jartasqa tık kötörülü, joğardan tömen tüsü, tau bögöttermen jartaslardan ötü jäne taulı jağdaylarda jaralılarda evakuatsiyalau. Biz Suriya oku-jattığı alanındamız. Bunda biz tauğa minu jäne taudan tüsü sabahtarın ötüdemiz. Jäne jaralangan adamdı kutkaru sabahtarın almasudamız. Hindistan askeri kızmetçileri men Kazakstan askeri kızmetçilerinin tajırbe almasuda. Bu bizdin Kazakstan askeri kızmetçilerine kıyındık tudurmauda. Ütkeni bunday sabahtar bizdin Kazakstan'da da ötküzülüde. Қазақстандық әскери қызметшілерге тау дайындығының осы элементтері жақсы таныс. Олар бірнеше рет өзіміздің Жуалы және Меркітау шатқалдарында жұмыс жасаған. Алайда Үнді оқу орталығының бейтаныс таулы ортасы қазақстандық жауынгерлер үйреніп, бейімделуді және кезең-кезеңмен зерттеуді қажет етеді. Сондықтан қауіпсіздік шараларын сақтауға ерекше назар аударылды. Ер адамдармен бірге жартасқа көтерілуді әскери қызметші қыздар да жасады. Қазақстандықтар үнді әріптестерін өздерінің батыл мен және табандылығымен таң қалдырды. Үндістан мен Қазақстанның әскери қызметшілері Тау-кен дайындығы мәселелерін іс жүзінде жетілдіріп жатқанда, Қазақстан контингентінің басшысы оңтүстік өңірлік қолбасшылығы штабының бастығы полковник Нұрлан Кәрібаев Үндістан армиясының әріптестерімен жаттығудың кезекті кезеңін дайындауға кірісті. Бұл терроризмге қарсы қауіпсіздік мәселелері бойынша практикалық сабақтар болды. Қасымжан Байкүшіков, Дина Мухаринова, Айқын Ақпарат.